Баршаңызға қайырлы күн, достар! Бүгін сіздермен бірге осындай жұп-жұмсақ болып пісетін, және де тіл үйретін, жеті желпек пісіретін боламыз. Міндетті түрде видеоны соңына дейін қараңыздар. Ең алдымен таза ыдысқа 300 мл жылы су құямыз. 2 шай қасық қант пен 1 шай қасық тұз салып араластырамыз. Тұз бен қант аздап еріген соң 150 мл жылы сүт құйып, 1 шай қасық құрғақ ашытқы салып, ыдыстың бетін 5-10 минутқа жауып қоямыз. 30 грамм шамасында ерітілген сарымай құямыз. Содан соң 700 грамм електен өткізілген ұнды аз-аздан салып, жұмсақ етіп қамыр илейміз. Ұнның шамамен 500-600 граммын салып болған соң, 20-25 грамм өсімдік майын құйып, араластыруды жалғастырамыз. Илеп жатқан қамырыңыз қатты болып қалмасын, осындай жұмсақтықта болуы керек. Қамырдың жабысқақтығы басында қиындық туғызып жатса, мен сияқты лопатка немесе қасықтың көмегімен қозғасаңыздар болады. Қамыр аздап бірге бастаған соң, қолмен илеуді жалғастырамыз. Қамырыңыз қаншалықты қолға жабысқақ әрі жұмсақ болып тұрса да, 700-710 граммнан артық ұн салмаңыздар. Қамыр барынша жұмсақ болып иленуі керек. Сонда шелпектер де жұмсақ болып пісетін болады. Қамыр иліп болған соң, 20-25 минутқа бетін жауып жылы жерге қоямыз. Сол уақыт аралығында қамырымыз осылай ашиды. Ашып болған соң, лопатка немесе қолдың көмегімен бірнеше рет аздап илейміз. Содан соң қамырды 7 бөлікке бөліп, дөңгелек етіп жайып шығамыз. Қамырлардың барлығын жайып болған соң, оларды жылы жерге қойып, шамамен 5-10 минуттай аздап ашытып алу керек. Сонда шелпектеріңіз үлпілдек болып пісетін болады. Қызып тұрған табаға май құйып, оны да қыздырып аламыз. Май әбден қызып болған соң, плитаның астын орташа отқа қоямыз. Жайылған қамырларды табаға салып, екі жағын қуырып пісіріп аламыз. Осылайша шелпектердің барлығын орташа отта пісіріп шығамыз. Шелпектер көріп тұрғандарыңыздай өте жұп-жұмсақ әрі ауызда еретін болып піседі. Міндетті түрде дәл осы рецептпен жасап көріңіздер. Сіздерге рецепт ұнаған болса, лайк басып, достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар. Және де, сұрақтарыңыз болса, немесе жасап көрсеңіздер, комментарияға жазып қалдырыңыздар. Мен міндетті түрде жауап жазатын боламын. Бізбен бірге болғандарыңыз үшін алғысым шексіз. Келесі кездескенше.